сұрақты төтесінен қояйыншы, жалпы Оралдың тақырыбына ораламыз әлі. Жалпы бұл су қайдан келді? Мәселе неден басталды? Мәселе Ирикла су қоймасынан басталды. Біріншіден, баға беретін болсақ, мен бұл болған жағдайда техногендік деймін. Табиғи емес. Техногендік Ресей елінен кеткен. Оны әдейі жасады ма? Арнайы біреу жасады ма, ұйымдастырды ма? Жоқ. Шынымен де білмей қалды ма? Сіздердің көрермендеріңіз өздері жаңа пайымдасын, комментарийға жазсын. Мен өз білгенімді айтайын. Ирикла су қоймасы бұл 3,5 миллиард су жинайтын қойма. Міне, толып тұрады 3,5 миллиардқа. Февраль айында Росгидромет алады да бүкіл жағы сол Ирикла су қоймасының төңірегіндегі Орал тауларының барлығының жағы өздерінің нелер бар ғой, метеостанциялар бар ғой, метеостанцияларының барлығын зерттеп, кімге жағы Ирикла су қоймасына и барлық су қойма